Сәлем алейкум, үрметлі сәрджелер, бұй Юэй ТВ студияда Украина хабарлары бүгін ноябрінің 22-сі жұмақшымы күні. Анаяса мәхкемесі Украинаның Европа бірлігі ве НАТОға қошылмақ ынтылуының Украина анаясасында қайды тілуіні мақул көрді. Бұқта өз Фейсбук сәйфесінде Украина президенті Петро Порошенко хабер әтті. О парламентны ән яқын вақытта әсас қынунға дейін ішмелерінің кірсетілуіні бақып чықмақ чағырды. Сентябрінің үчінде дәвлет башы Юқары Раданың бақылуына Украинаның НАТО ве Европа бірлігінің бұтынлішуінде ынтылуының анаясада қайды тілмесі қындаки қанули хасыны кірсеткен еді. Сентябрінің 20-сінде халқ мобюслері бұл хасыны отырышының күн тәртібіне кірсеттілер ве анаяса мәхкемесінің бақылуына йолладылар. Президент Петро Порошенкодан бастаки вазиятның әлі тілуі үч тарафлама контакт группасында Украин темсілджесі оларақ Евгений Марчукны тәйінледі. Бұны Украина Юқары Радасының бірінші спикері муавина Ирина Геращенко білдірді. Бұнда анавелі Марчук хавсызлық бөлігінің темсілджі еді. Айны бұл себептен Геращенконың сөзлеріне көре Евгений Марчук Минск айтушуларының проблемаларына ғайт әйі білеве әйі милли менфаатларына керек тарзда хорчалайжақ. Эвел Минскте уч Украина темсилджесе Леонид Кучма олганы да Евгений Марчук орду генералы окук илимлері намзетеве 1995-96 сенелерінде Украина баш назиры. Украина унутмады, дүния таный. Более шар әле 1932-33 сенелері Голодоморның 85-ші йылдың өміне бағышланған халқара фестивалі ачылды. Форумның әсас мақсады халқара топлылығының бірлештірілуі. Голодоморны Украин халқының геноциды оларақ танылмасы. Форум үч күн девам етеджек. Иштырак әтмек үчін тахминен 20 жіне бейті қиқатчы ве Алим Давет етілді. Екі күн девамында ілмі конференция кечірілежек. Сьогодні вже можемо з певністю сказати, що... Бүгінде українлер Голодомора қында білгенлеріні іменлікнен айтмақ мүмкін. Талил көстергеніне көре, украинлердің 80% оны геноцид оларақ таны. Әлбетті бұл сәсетчілер ве жимаатчылық иссесі популярлаштыру нәтижесідір. Бүгінде күчлерімізні бірлештіру бұтын дүния Голодомор аққында білсін деп, чалышмақ керекміз. Бұтын дүния геноцид оларақ танылмалыдыр. Форум международный. Ноябрьдің 28-ден 31-ні қадар девам әтеджек халқара форум ве бүгін бұй ерде өткерілген епсі тедбірлер Голодомордың 85-ші елдіне мүчірчевесіндедір. Унутмамақ қадырда тұтмақ керекміз, келеджек несілдерге аңнатмалымыз. Бойле кібі вақиялар асла текрарланмамақ кереклер. Не Украинада, не де бұтын дүнеда. Украин идентиклік трені. Київ метрополитіні Голодоморның 85-ші йылдың өміне бағышланған малюмат плакатларнен тренні әрекетке кетірді. Плакатларда 20-ші асырның башындакі Украинаның әдетлері, мәдениеті ілімі көстерілген. Бұның әлі Украин зиялыларының ресімлері де бар. Бұлар басқыларға ұқыратылған әкімлер, әлімлер, дин адамлары. Лейханың мақсады советлер режимі тарафындан жоқ етілген Украинаның құдіреті. Тіні көстермектір. Тренд декабрінің 10-ына қадар әрекет етеджек. Үгіміздекі вазифе Украин Голодомордан әвел не алда олғанына ве не жүйғанымызны көстермекеді. Украин идентлік трені лейхасы йоқ етілген. Украин аққында тариф етмек керек. Рух до европейских ценностей. Ось тарихымызны білмеден Европа дегерліклеріне әрекет әтмек имкен сыздыр. Бұ ерде бізі медени сәрветіміз ве белі адамлар көстерілі. Бұ сізде бар еді, ама сонра о йоқ әтілді. Әп оге әрекет әтмек үчін бұны мұтлақ білмелеміз ве ұнытмалымыз. Ұмыт әтеміз ке елджыларға бұ файдалы олыр. Полония сенаты Украинадаки 1932-33 сенелері Голодоморның 85-ші йыллығы мұнасибеті еле қарар қабул етті. Бұқта Твиттер ичтимай ағында Украина елчісі Андрей Дешица хабер етті. Полония сенаторлары Украин халқының бұ фажаны ұнутмамақ ве оның аққында білгелеріні тарқатмақ ынтылуында өз бірдемлігіні білдірділер. Ве айрыжа 2006 сенесі Полония ресми оларақ Голодоморны Украин халқының геноциды кебі
таныганы хатарлатыла. Туневан Донбасста бір Украин аскері яраланды. Русияның ишгалчы ордулары Украина силялы куветлеріне қаршы атеш 11 кере ачқан. Шу жүмледен Минск анлашмаларынен ясакланған силя қолланылған. Украина мудафуан азерлігі білдіргеніне көре Гнутова янында есенджилар минатабыларына қолланған ве Крымске жеваранда екі кере граната тычқан атеш ачылған. Новозваневка тарафындан мезілер есе екі кере Ейры калибрлі куршунат чықлар атеші астанда олған. Бүгін саба Донбаста бір атешке тутув қайдетілді. Поблизу хутора Вільний. Хутор Вільний янында ішгальджілер піадесіялы қолынылды. Бұл іле зархлы машналардан атеш ашты. Донецке ве Луганске велетлерінде Русияның тэджевузына қаршы туру бөлгесі бірлішкен куветлерінің незаретіндедір. Киевде өлчесінде бұйық ұртарыжылар талимлері кечірілмекті. Кеченлері суфту бұнды қалуфтақ дерді әлінің. Тақлие тұвына ұғренып чықтылар. Эфсанеге көре Киев гидроэлектростанциясының гидротехник иншатларда суф севесі көстерілгенве суф анбарларындан бұйық тезлікнен шерні батырмақ башлаған. Комиссияның топлашывында ұртарыжылар вазиетні талил әткенлерве. Тамир Куртару хызметлерінің әрекетлеріні азырлап ұйдырылған Қазан етеджелеріні йоқ әткенлер. Таиланд Украина иле визасыз режима қында қарар қабул етті бойлеке бұл шартларда мемлекетні 30 күнге қадар туристик елджылық мақсадынен зерет етмек мүмкін. Боқта өз Фейсбук сәйфесінде Украина президенті Петро Порошенко хабер етті. Шыны да қайды тікке Украина кет-кеті визасыз сиятларының имкенларыны арттырави. Илері деді бұйын әлеште дачоқ іш алып барылажақ. Бүгінде украинлер визасыз режимінің нәтижесінде 55 мемлекетні зерет әте білелер. Америка Бірлешкен Дәвлетлері Сурия ве Тюркия арасындаки сынырда көзетуф нұқталарына ерлештіреджек. Бірлешкен Дәвлетлерінің мудафуа назира Джеймс Мэтис білдіргеніне көре, бұ көзетуф нұқталары Анкара ве Курт аскерлері арасындаки кергенлікнің куветлештіруынден куртолмаға ярдым етеджек. Айрыжа білдірді кем нұқталарының құрылуы Тюркия еле музыкере етілген. Ноябрінің бірінде Анкара ве Вашингтон Тюркияден 30 километрлік узақлықта ерлешкен Мамеш Сурия Шерана бераберлікте патрулі кәтмек башладылар. Бұй ерде вазиет 2016 сенесі кергенлешкен еді. Овақыт Курд куветлері Америка Бірлешкен Дәвлетлері ярдымынен Ислам Дәвлетінің аскерлеріні шерден чықарған еділер. Тюркесі курдлар оларның милителік өсізлігіне хафлы олғанының тұшынелер вен бұсененің башында ванбия жеде арби әрекетлерінің башланмасынен қорқытайды. Сонра есе июнде Анкара бөлгенің телекөсізлігі үшін Америка аскерлерінен бірлікте бөлгені патрулік әтмек разолды. Чоқча бармай, құртлар арби меслі әтчыларының шәрден кері чекілігі аққында білдірділер. Япония үкіметі фиеті 885 бин доллар олған зиманеви диагностика левозиматыны Ахмадет Бала хастаханесы үшін алды. Оның ярдымы іле медичек хасталықлары олған күчік балаларға доғыру нәтижелерінен ве тест арызда керекле тестлер япыла білі. Бұның іле яны тіби левозимат ярдымы іле қавим гистохимиеви талиллер япыла біле. Бұш ұшык чешетлеріні білгенуы ве ілерді патология тедейленуы үшін пек мұйымдар. Левозимат әрекетке девір-девір кетірілді майыс айындан башлап, оның имкенларынен 20 бин адам қолланды. Да. Біздің қыстаханемыз үшін эндоскопик левозимат сатын алынды. Бұ эндоскоп, колоноскоп, гастроскоп, веда, чоғды гер әлетлер. Бұ баяғы пара, аман 25 миллион гривна. Бұ пек бұйық ярдым. Бүгін 8 грант деп адландырылған программа чылышмақта. Оның ярдымы или Япония үкіметі тарафындан еді Украина табі муэсеслері үшін 5 миллион доллар айырылмасы көзде тұтыла. Бұл параларға энзиманеви левозимат сатын алмақ мүмкін. Олардан бірісі Ахмадет.
Бугун Америка бірлешкен дәвлетлерінде минеддарлық білдіров күні кечірілмекті. Бұ Америка милли байрамыдыр. Аня неге көре байрам ноябрінің 4-інде жұмақшымы күнінде құтланыла. Башындан минеддарлық білдіров күні діни байрамыды. Бұ күні америкалылар Аллаха бол берекет үшін минеддарлық білдіре еділер. Шымдаки вақытта есе бұ айле байрамы олды. Туғанлар бір софра башында топлаша, елде ваманда олып кечкен әріше үшін тыщы кюрсізлеріні айталар ве аненеви емеклер ашайлар. Бұлі емеклерінің арасында кораль тавуғы долмасы қабақ яда алмалы көбеті ве күз берекетлері алма, джевіз, изюм. Үрметлі серджелер, бұда қықаға бұсон кеха берамысы дада дачо хаберлерні сізлер UATV.UA сайтымызда оқой білесіңіз. UATV или олыны сағылықнен қалыныз көрішкенде.